Қазығұрт ауданына іссапар барысында облыс әкімі өңір жұртшылығымен кездесті. Тұрғындармен бас қосуда Дархан Сатыбалды өткен жылы атқарылған жұмыстарды баяндап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Халықтың көкей тесті сауалдарына жауап беріп, аймақты дамыту бағытындағы жұмыс барысын айтты. Қасиетті кеме қалған өлкенің жұртшылығы мемлекеттік бағдарламалардың игілігін көріп отыр. Былтыр ауылда аймақтың инфрақұрылымы біршама жақсарған. Ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы былтыр аудандағы 10 елді мекенде 35 жоба іске асты. Нәтижесінде ішкі жолдар асфальттанып, мәдениет орындары бой көтерді. 567 миллион теңге шанақ жігерген елді мекендерінде мәдениет үйлері салынып, пайдалануға берілді. 300 миллион теңге қақпақ ынталы елді мекендерді фельдшерлік акушерлік пункттердің құрылысы жүргізілді. Майбұлақ елді мекенін электр қуатымен қамтамасыз ету үшін 64 миллион теңге қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Биыл тапсырылатын болады. Қазығұрттық ағайындарды былтыр интернет сапасы қатты алаңдатқан еді. Биыл өңірдегі 23 мектеп толық жоғары жылдамдықты Starlink спутникті интернет желісіне қосылды. Ауданда жалпы өңірлік өнім көлемі былтыр 240 миллиард теңгеге жетті. Ал құрылыс жұмыстарының көлемі 3 жылда 31%-ға өскен. Жиында облыс әкімі аймақтың өсу динамикасымен қатар тұралап тұрған жұмыстарға тоқталды. Ауыл шаруашылығының негізгі капиталына 15 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланып, бүгінгі күнге нақты 1,5 миллион теңге ғана тартылған деп беріп отыр. Ол дегеніміз жұмыс ноль, жұмыс болмаған деп айтуға болады. Тамақ өндіретін негізгі капиталына 3,8 миллиард теңге инвестиция тарту жоспарланып, нақты 40 миллион теңге ғана орындалып отыр 2024 жылы. Бұл жерде де жұмыс жоқ, бұл аудан әкіміне сын, енді бұны бәрін бақылауға алып орындау керек. Басқосуда аудан әкімінің былтыр атқарған жұмыстарының есебі тыңдалды. Кездесу барысында тұрғындар сан түрлі мәселелерін аймақ басшысына ашық айтты. Мен Тұрбат ауылы Бостан көшесі тұрғындар атынан сұрақ қойып отырмын. Сол Бостан көшесінің ұзындығы 1 километр шамасында, жанында Гүлістан көшесі асфальт төселген, сол Бостан көшесі қалып кеткен. Соған ықпал жасаңыздар деген өтінішім бар менің. Биыл енді мына осы Тұрбат елді мекенінде 7 көшеге біз смета жасаған болатынбыз 23 жылы. Енді бұл сол смета негізінде біз ауыл ел бесігі жобасына ұсындық. Бүгін таңда бұл осы 7 көшенің ішінде Бостан көшесі бар. Жалпы құны 212 миллион теңге. Сондай қазығұрттық ағайын кездесуде ауызсумен қамту, денсаулық сақтау мекемелерімен білім ұяларын жаңғырту, жайылым жер және өзге де инфрақұрылым мәселесін көтерді. Облыс әкімі жауапты сала мамандарына нақты тапсырмалар беріп, әрбір мәселенің орындалуы жеке бақылауында болатынын ескертті. Нұркен Қалжанұлы, Бексұлтан Бекпатша, Түркістан 24.